жер жаханда 256 ұлт мекен етеді. Ресми мәліметке сүйенсек, оның 130-дан астамы Қазақстанда тату тәтті өмір сүріп тіршілік кешіп жатыр. Бүгінде олардың басым бөлігі әсем қала Алматыда тұрады. Ал елімізге осыншама ұлт өкілі қайдан және қалай келді? Бұл сауалға жауапты Алматыдағы мемлекеттік орталық мұражайдан іздеп көрелік. Олардың Қазақстанға келу тарихы әрқалай болған. Себебі бірі өз еріктерімен келетін болса, көбісі Қазақстанға эвакуацияланған, депортацияланған, көшірілген мысалы. Сондай халықтардың қатарында орыс, славян халықтар, орыстар, украиндар, белорустар, ал енді осы депортация қуғындауға ұшыраған халықтардың қатарында мысалы балқарлар, поляктар, немістер, шешендер, үңгіштар, сондай жаңағы түрлі ұлт өкілдері осындай тағдырдың жаңағы тәлкегіне түсіп Қазақстан жеріне келген болатын. Енді барлығы да қазірде осы ұлы даланы өзіміздің отанымыз деп біледі. Патша үкіметі 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарының орта тұсынан бастап, яғни крепостнойлық праваны жойғасын Ресейден орыс шаруаларын Қазақ жеріне жаппай қоныс аударуды бастады. Патшалық Ресейдің қоныс аудару саясаты бірнеше кезең арқылы жүзеге асты. Қазақстан тарихнамасында бұл қоныс аудару саясаты үш кезең бойынша қарастырылады. Қазақстандағы қоныстандыру саясаты бірнеше кезеңнен тұрады. Ол біріншісі әскери жаңағы қазақтық отарлау, ол 18-ші ғасырдан бастау алатын болса, кейіннен мысалы екінші кезеңде біз мынау 19-ші ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап осы Қазақ өлкесіне шаруалардың қоныстануын айтуымызға болады. Ал енді үшінші кезеңде 1906-1911 жылдары Столыпиннің аграрлық реформасына байланысты Қазақ жеріне көбіне осы шаруалардың, шаруалық қауымдардың еркін осы көшіп қонғанын айтып өтуімізге болады. Ал енді кейіннен Қазақ территориясына Ресейдің ішкі жаңағы губерниясынан келушілермен қатар Қытайдың құлжасынан мысалы экономикалық жаңағы ұстанымдарының әлсіреуіне және осы аймақта Ресей ықпалының өсуіне байланысты ұйғырларменен дүнгендер көшіріле бастайды. 1871-1881 жылға дейін Іле аймағы патшалық Ресейге толық бағынды. Ұйғыр мен дүнгенді Жетісуға қоныс аудару дәл осы кезеңде қарқынды түрде жүзеге асты. Осылайша патша үкіметі келімсек ұлттарды жергілікті халықтың ұлт азаттық көтерілісіне қарсы қол шоқпар ретінде пайдалануды көздеді. 1884 жылдың басында Жетісу өңіріне 45373 адамнан тұратын 9572 ұйғыр отбасы көшіп келді. Ал келімсек дүнгендер саны 5055 жанға жетті. Патша үкіметі өзінің қоныс аудару саясатын қарқынды түрде жүргізуді көздеп, 1892-1893 жылдар аралығында Ұлы Сібір теміржол құрылысын бастады. Транссібір теміржолы Қазақ жерінің солтүстік өлкесі арқылы жүргізілді. Қазақстанға күштеп көшірілген халықтардың арасында күрттер, қарашай балқарлар менен шешендер бар. Бұл ұлт өкілдері Қазақстан жеріне мынау Кавказ елдерінен көшірілген болатын. Енді бұл халықтардың тағдыры өте қиын болған. Осы Қазақстанға оларды жаңа жүк вагондарында әкеліп, тіпті кейбір жағдайларда ашық аспан астында қалдырып кеткен жағдайларда осы қазақ халқы оларға қол ұшын созып, бір үзім наныменен бөлісіп, барыменен бөлісіп, бұлардың көбінің өмірін сақтап қалған. Тарихқа қарасақ, оғыздар, қыпшақтар, бір ағайын балалары осындан шыққанбыз. Бірақ та кезінде 14-13 тарихта түріктер, күпчәктер білесіз, дүние Түркия, бүгінгі Түркия ол ата юрт дейді Қазақстан үшін, Орта Азия. Сон үшін кеңес үкіметінде 1941-де соғыс бастағанда ата бабамыз кезінде мына Грузия СССР-інде тұрғандар, бірінші дүниежүзі соғыс болғанда
ол ана Кура деген бөліпті. Бір несі Грузияда қалған, бір жағы Түркияда. А кезінде ол Түркия Осман империясының жері болған. Соның үшін 44-ті соғыс біткенше 117 мың инсанды мына ноябрь айында 14-інде ана товарный вагонға зор бен нетіп, халықты осы Қазақстанға, Орта Азияға өте қиын заманда, суықта бәріні. Ол заманда кім болған? Әйелдер, балалар, кәрі инсанлар, соны бәріні айдап осы жерге. Қазақтар соны қарсылап, талқанны үйіні беріп, осы күнге шығарыпты. Соның үшін біз оны соның үшін қуанып тұрмыз. Жетісу облысының әскери губернаторы Колпаковскийдің бастамасы бойынша Жетісуға шаруалардың қоныс аударуы туралы уақытша ереже әзірленді. Бұл құжат 1868 жылдан бастап 1883 жылға дейін күшін сақтады. Уақытша ереже бойынша орыс қоныс аударушыларына 30 десятина жер тегін беру, 15 жылға алым-салық және басқа да міндеттерден босату, 100 сом мөлшерінде көмек беру және басқа да жеңілдіктер анықталып көрсетілді. Арнайы ережеде шаруалардың қоныс аударып тұрақтайтын аудандары нақты анықталып көрсетілді. Жетісу, Ақмола және Семей облыстарының территориясына орыс, украин шаруалары көптеп қоныстанғаны белгіленді. 1868-1880 жылдар аралығында Жетісу облысына 3324 отбасы қоныс аударған. 1937-1944 жылдар аралығында Қазақстан жеріне осы депортацияланған, сосын мына Ұлы Отан соғысы кезіндегі эвакуацияға ұшыраған халықтардың жаңағы адамдардың барлығын есептегенде 1,740,000 адам көшірілген екен. Қазақстанның ары қарай өркендеуіне, мәдениетіне, ғылымының дамуына мысалы, өнердің дамуына әрбір ұлт өкілдері белсене қатысып, олар туралы мысалы ең белгілі тұлғаларға байланысты мына жерде сіздер материалдарды көріп тұрсыздар. Осы белгілі тұлғалардың қатарында мысалы Герольд Карлович Бельгерді айтуымызға болады. Бұл жазушы, сыншы, публицист, әдебиет зерттеушісі болған кісі. Енді келесісі мысалы Асыл Әлиқызы Осман, ол филолог ғалым, осы тіліміздің дамуын жаңағы қазақ тілінің жанашыры деп білсек болады. Грузияда дүниеге келген танымал қоғам қайраткері, ғалым, филология ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, тіл жанашыры, құрмет белгісінің егері Асылы Осман да Сталиннің пәрменімен отбасы туған туыстарымен қоса Қазақстанға жер аударылды. Бүгінде Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі, қазақ жерінің суын ішіп, қазақ тілінен сусындаған Асылы Әлиқызы ұлы даланы тарихи отанына балайды. Мен тұрған елімді туған жерімнен де бәрінен жоғары санаймын. Мен Қазақстанды ешбір жерге айыр бастамаймын. Қадырдың өлеңі бар ғой, Қазақстанның жерінің жаманы мен жаты жоқ, анадан артық аты жоқ. Маған сондай, Қазақтың жерінің жаманы мен жаты жоқ, анадан артық аты жоқ. Қазақстанды анасындай көрген көп ұлттың басын біріктіріп, ауыз біршілік, ұлтаралық ынтымақтастықты сақтап қалу мақсатында Алматыда тұңғыш рет достық үйі пайда болды. Аталған ғимарат Құрманғазы мен Қонаев көшелерінің қиылысында орналасқан. Алматыдағы достық үйі 1972 жылы сәулетшілер және инженерлер тобының жобасымен құрылған еді, тұрғызылған еді. Оның ішінде атақты сәулетшілер Сейдалин, Тимченко, Якубаев және инженерлер Фурдуин мен Красиковтар болды. Со кезде өте заманауи сонда құрылыс еді. Және де сәулеттің ерекшелігі ол ұлттық нақыш пен модернистік дейді ғой, заманауи элементтерін біріктіргенде өте сонда ерекше құбылыс, ерекше ғимарат болып қазір
Алматының көркін келтіріп отыр. Қалалық ландшафтқа өте сиымды, өте жарасып тұр. 1995 жылдың 1 наурызда Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Қазақстан халқы ассамблеясы құрылды. Бұл мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңесші орган. 2014 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының атқарушы органы ретінде қоғамдық келісім деген мемлекеттік мекеме құрылды. Қоғамдық келісім әрбір өңірде әкімдіктер жанында жұмыс жасайды. Алматының достық үйі қоғамдық келісімнің орталығы. Негізгі бәрібір оның мағынасы достық. Достық үйі халықаралық достық болсын. Қазақстан ішіндегі этностар арасындағы достық болсын. Бәр мағынасы осы достық, ынтымақтастық. Қазақстанның халқының, халықта әртүрлі этностардың тарихи, мәдени, рухани дәстүрлерін сақтау, және оларды дәріптеу, оны зерттеу, оны насихаттау, осы достық үйіндегі үйірмелер арқылы, секциялар арқылы, достық дружба деген газетін редакциясы осы мекемеде орналасқан достық үйінде қазақ тілі кабинеті, және әртүрлі ұлттардың тілдерін үйрететін жексенбілік мектептерді осы мекемеде қызмет етеді. 1974 жылы ғимарат сәулетшілері Шоқан Уәлиханов атындағы Қазақ СССР мемлекеттік сыйлығымен марапатталды. Достық үйінің ғимараты тік бұрышты 3 павильоннан тұрады. 3 қабатты ғимарат. Ұлттық нақыш пен заманауи сәулет үлгісі керемет үйлесім тапқан. Ғимарат сәулет өнерінің жергілікті маңызы бар ескерткіші болып саналады. Бұл достық үйінің қасиеттілігі де, кереметтілігі де сонда бұл Қонаев сияқты қазақтың алыбының, алақанның табы бар. Қаншама қазақтың алыптарының табанының ізі бар. Жазушыларының, Мүсіреповтің, Сәбит Мұхановтың, сол кездегі енді тіпті сүттің бетіне шығатын қаймақтардың бәрі, елшіліктердің де бәрі де осы бір жерде өткен. Сондықтан бұл мекеменің орны бөлек, қатшын тарихы да, мәні де, маңызы да бар, кімге үлгі етіп көрсетуге де, айтуға да болады. 1979 жылы 4 сәуірде осы ғимарат республикалық тарихи мәдени ескерткіштер тізіміне еніп отыр. Содан бері, қанша, 40 жылдай уақыт өтті, осы 40 жылдай осы ғимарат мемлекеттің қорғауында және де үлкен бір өз орны бар, ерекше орны бар ғимарат боп есептеледі. Достық үйі ғимаратында 29 этномәдени бірлестік, мемлекеттік тілді және ұлттардың ана тілдерін үйрету үйірмелері, достық дружба журналы, жексенбілік мектептері орналасқан. Достық үйінің ғимаратында тұрақты түрде мерекелік қабылдаулар, кездесулер өткізіліп тұрады. Ғимарат тарихи мәдени ескерткіш қана емес, Алматы қаласының сәулетіне сән қосқан салтанатты мекеме. Қандай ұлттың өкілі өзінің жұмысыменен келіп бір нәрсе етуіне есік ашық, ешкім ондай қарсылық жоқ. Мындағы мәдени орталықтардың отырғандары, менің өзім үшін орыстар отырады, ана грек отырады, ұйғырлар отырады, кәрістер отырады, сөнен кейін кәрістер дондай. Айтып отырым ғой, бұрын міндетті түрде таңертеңнен кешке шейін олар жұмыс деп сол сөйтіп отыратын. Өздерінің жұмыстары ғой енді, мәдени орталықтың өзінің несінде жұмысында. Ал сөнен кейін нелер бар, гректер бар. Одан кейін әзірбайжандар бар, бағанды әзірбайжандар көп неғылмайды, отырмайды. Түріктер бар, қазір түріктер ненің заңды күнделікті отырады бір адам кабинеттер бар, өздерінің
бөлек-бөлек бөлмелері, ненің күрттері отырады, жақсы жұмыс істейді оларды. Менің жұмысым демес, өздерінің мәдени орталықтың жұмысын істеп, газеттерін шығарып. Қазақстанда бәрі бірдей бір достықпен тұрып атыр, соның үшін дүние жүзіне сондай не болмаған, мына дейміз халықтар ассамблеясы, соны елбасы осы өзі қолдап, соны құрды 95-ші жылы. Мына тәуелсіз алғандан кейін мен өте қуанып тұрмын. Мысалы, бірінші тәуелсізді қабыл еткен Түркия болды. Сол ана НАТО-дан да протез болды. Неге ол член НАТО? Бірақ та оған қарамай, біз өте қуанып тұрмыз. Енді осында тіліміз бір, түбіміз бір, қанымыз бір. Біз Қазақстан тәуелсіздігіне көмектесіп, азамақ сияқта сол үлкен дәрежеге жету үшін біздімізді қатынасымыз болғандан кейін біз өте қуанып тұрмыз. 1989 жылы қазақ зиялылары құрған қазақ тілі қоғамы да осы достық үйінің ғимаратында орналасқан. Осында түрлі мәдени орталықтармен бірлесе жұмыстар атқарады. Бізде осы достық үйінің ішінде бірнеше аудитория бар оқытатын. Соның біреуі қазақ тілі аудиториясы. Сол аудиторияда өзге ұлт өкілдерін қазақ тіліне үйретеміз. Тіл дегеніміз ол қазақ тілінің, қазақ этносының айналасында осы Қазақстанда тұратын басқа ұлт өкілдері, ұлттар емес, басқа ұлттың өкілдері әйтеуір бір жағдайлармен осында келіп қалған. Солар қазақ тілінің, қазақ халқының айналасына топтасу үшін олар қазақ тілін жақсы білу керек. Өйткені тіл деген ол ұлттың мазмұны. Қазақ болу үшін, қазақпен бірге қоян-қолтық осы аумақта жұмыс істеу үшін олар қазақ тілін жақсы білу керек. Біз сол бағытта оларға көмек көрсетеміз. Ғимараттағы ең елеулі тарихи сәттің бірі Алматы декларациясының қабылдануы. 1991 жылдың 21 желтоқсанында дәл осы достық үйінде бұрынғы 11 кеңестік республика басшылары бас қосып, тәуелсіз мемлекеттер достастығын құру туралы және ТМД-ның мақсаттары мен ұстанымдарын айқындайтын құжатқа қол қойды. Жас тәуелсіз мемлекеттердің бірігуі жоғарғы жақтың нұсқауы мен міндеттеуінсіз өз еріктерімен жүзеге асырылды. Кеңес одағы ыдыраған кезі болатын. Сол күні қыстың қақаған аязында Алматыға осы достық үйіне келген бұрынғы Кеңес одағының республикалардың басшылары еді. Дәл сол күні достық үйінде Алматы декларация дейді ғой, алматылық декларация, ол тәуелсіздік мемлекеттер достастығы туралы декларация осы жерде қабылданды, соған қол қойылды. Осымен ерекшеленеді достық үйі, осындай тарихи өте елеулі оқиғалар, саяси елеулі оқиғалар осы үйде, достық үйінде өз мәресіне жетіп, өз міндетін орындағандай болып отыр достық үйі. Алматы республикамыздың ірі саяси, ғылыми, мәдени, қаржы және өнеркәсіп орталығы. Қаланың қалыптасуы мен оның мәдениетінің ғасырлар қойнауындағы дәстүрі бар. Алатаудың тәжі болған алып шаһар, талай тарихтың куәсі. Алматы бабаларымыздың ғасырлар бойы аңсаған азаттық таңын сыйлаған шаһар. Алматы тәуелсіздіктің тал бесігі.